Ақштағы аптап ыстық дала өртін өрштіп жіберді. Калифорния штатында 3 күн бұрын тұтанған емен өрті 6000 гектар жерді шарпыды. Йосемити ұлттық паркі маңында тұратын мыңдаған адам үйлерін тастап жан сауғалауға мәжбүр. Қауіпсіз жерге көшірілгендердің саны қазірдің өзінде 6000-нан асқан. Ондаған баспана күлге айналды. 3000-нан астам нысанға қауіп төніп тұр. Бірнеше жол жабылып, қатынас қиындаған. Тіпті Марпоса округінде төтенше жағдай жарияланды. Өртті сөндіру үшін 2500 құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Ондаған тікұшақ тартылған, десе де әлі қауіп сейілген жоқ. Себебі бірнеше күннен бергі аптап ыстық жалында ауыздықтауға мұрша берер емес. Ал ғалымдар орман өртінің жиілеуіне ғаламдық жылынудың тікелей әсері барын айтады.